الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى وبعد. پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم بخاري және مسلم روایت еткен حدیثте қайсы бір елден оба індеті шығатын болса, ол елге бармаңдар. Ал егер сендер тұрған елде оба індеті таралатын болса, ол елден шықпаңдар дейді. Біз бұл хадистен бірнеше пайда аламыз. Оның ең біріншісі, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тағала тарапынан жіберілген хақ шын пайғамбар. Өздеріңізге мәлім, оба болсын, басқа болсын, қандай да бір ауру, немесе зиян, немесе залал, еш нәрсе Алланың рұқсатынсыз, Алланың қалауынсыз келмейді. Оба індеттері болсын, осы сияқты мәселен ауруларды болсын, Алла Тағала пенделеріне оқтын-оқтын жіберіп тұрады. Неге? Өйткені пенделері өздерінің деңгейін, дәрежелерін түсінсін. Олар әлсіз қанша жерден дамығанмен, қанша жерден ғылым технологияның шыңына шыққанмен, Алла Тағаланың алдында әлсіз бір пенде екенін түсіну үшін Алла Тағала оқтын-оқтын осындай бір бәлелерді, сынақтарды жіберіп тұрады. Енді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сол Алла Тағаланың елшісі болғандықтан Алла Тағаланың бұйрығымен жер бетіне шынайы дінді, ақиқат дінді жайып жатқан тұлға болғандықтан, ол кісі сол бәле жаладан құтылудың төте жолын, ең оңай жолын, ең тиімді жолын, ең жақсы білетін адам сол кісі болып саналады. Саллаллаху алейхи ва саллям. Сол кісі жаңа хадисте айтып жатқандай, қайсы бір елден оба індет таралатын болса, ол жерге бармаңдар деді. Яғни ол дегеніміз не? Қазір мәселен, оба індетінің ошағы болып отырған Қытай, Оңтүстік Корея, Иран, Италия секілді мемлекеттерге азаматтарымыздың шықпауын талап етеді. Әрине, коронавирус бұл оба деңгейіне жеткен жоқ. Әйтсе де, оба деңгейіне жететіндей потенциал бар, оба деңгейіне жететіндей Құдай бетін аулақ қылсын қауіпі бар, сондай бір қатерлі апатты вирус болғандықтан, сол вирустың таралып жатқан ошақтарына осы хадиске амал еткен халде бармауымыз талап етіледі. Ол қандай жұмысыңыз болса да, қанша жерден маңызды болғанымен сіздің денсаулығыңыз және сіздің айналаңыздағы адамдардың денсаулығы барлығының маңызды екендігін жадыңызда сақтауыңыз керек. Хадистен алатын екінші пайдамыз, біз тұрған жер оба індетінің ошағы болатын болса, ол жерден өзге жерге шықпау. Сол кезде бұдан 14 ғасыр бұрын бұл ең тиімді тәсіл еді. Неге? Өйткені бір адам жаңа оба індеті тұрған жерден басқа жаға шығатын болса, басқа қалаға кіріп, сол жердегі адамдармен қарым-қатынасқа түсетін болса, сол қалаға да жайыла беретін еді. Сөйтіп, бірінен кейін бір, бірінен кейін бір жайылып, бүкіл әлемдік сипат алып кету қаупі бар еді. Сондықтан да сен тұрған қалада, сен тұрған елді мекенде бір оба індетінің ошағы болатын болса, ол жерден шықпа деп арқылы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сол карантиннің негізгі алғышарттарын, негізгі бөліктерін іске қойып берді. Әрине, бұл заманда, мәселен, жаңа Уханьда болған секілді, әрбір мемлекет өзінің азаматтарын эвакуация жасайтын болса, және ол эвакуация жасағаннан кейін оларды арнайы бір жаңа орындарға қойылып, сол жерде оларға арнайы бір программалар арқылы сол жаңа індеттің бар жоғын зерттеп, егер бар болатын болса, бетін аулақ қылсын, оны емдеумен айналысатын болса, әрине одан шығуға болады. Ол жерден шықпа деп жатқандағы мақсаты, сен сол жерден шығу арқылы басқа жерге індетті жайып алу еді. Бірақ медицинаның, қазіргі дамыған медицинаның қатаң бақылауында шығып, содан кейін сол жерде белгілі бір өзінің талаптарын орындайтын болса, әрине бұл не шарт, алғы шарт кетеді, күшін жояды. Осы жерде тағы бір айта кететін нәрсе, қазір әлемде 80 мемлекеттен коронавирус табылды дейтін болсақ, сол елдерден шыққан азаматтар, мәселен, коронавирус табылған біріккен араб әмірлігі болсын, Куэйт болсын, немесе Англия болсын, басқа мемлекеттер болсын, ақш болсын, ресей болсын, сол мемлекеттен таралған адамдар өздерін өздері карантинге алу керек. Үйлерінде өздерін өздері карантинге алу керек. Ел жұртпен көп араласпау керек, үйден шықпау керек, бір 10-14 күндей өзін жағдайына қарау керек. Егер ыстығы шығатын болса, қандай да бір сондай бір вирустың белгілері көріне салатын болса,
онда тиісті мекемелерге лезде хабарласуы керек. Неге? Өйткені сол арқылы ол өзінде сақтаған болады, және қоршаған ортаны, мемлекетті, отанды сақтаған болады. Кімде-кім жаңағы вирустың отанынан шығып тұрып, елге келіп, ешкімге айтпастан, тиісті мекемелерге хабарласпастан, өзімен өзі күн жаңағы еш нәрсе болмағандай көре беретін болса, Алла сақтасын, ол отанға қиянат жасаған болады. Неге? Ол сол вирусты жұқтырып алған адам болатын болса, тек қана өзіне залал беріп жатқан жоқ, бүкіл елге, бүкіл жерге залал беріп жатқан болады. Сондықтан да осы хадистің негізіне, маңызына үңіліп, осы хадиске жіті амал етуге тырысуымыз керек. Жалпы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның сенімді серіктерінің заманында да осындай өте бір қатерлі оба індеті тараған. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өмірден өткеннен кейін 10 жылдардан кейін шамада мына Шам өлкесінен Умайс атты оба індет тараған. Ол кезде мысалы тарихи деректер бойынша 15 мың дейді, бір деректерде 30 мың дейді. Сонша адамның өмірін жалмаған өте бір қатерлі, сондай бір қауіпті оба індет тараған. Ол жаңағы сол індеттен құрбаны болған, сол оба дертінің құрбаны болған тұлғалардың ішінен Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның жәннатпен сүйіншілеген ең сенімді 10 сахабасының бірі Абу Убайдату Амир ибн Джаррах радиаллаһу анху. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның тірлік күнінде фәтуа беруге, ислами діни үкім айтуға рұқсат етілген саусақ пен санарлы сахабаларының бірі Муаз ибн Джабал радиаллаһу анху сынды сахабалар сол оба індетінің себебінен өмірден өткенін айтсақ, ол індеттің қаншалықты деңгейде қауіпті болғанын түсінуге болады. Ол індеттен қалай құтылды мұсылмандар? Амир ибн Ас радиаллаһу анху мінбердің үстіне шығып айтты. Халыққа жүзденіп айтты. Уа халайық деді. Бұл оба деген жанып жатқан от секілді деді. Отқа жақындағанның барлығын жандыра береді деді. Сондықтан да қаланы тастаңдар да далаға, тауға, тоғайға солай шығып кетіңдер, ормандарға шығып кетіңдер деді. Ешкім ешкіммен байланыста болмасын деді. Қашан оба тоқтағандай, толықтай тоқтағаннан кейін қайтып қалаға келеміз деді. Сөйтіп қала халықтарының барлығы далаға неге кетті? Енді ол кезде жаңағы оларды бақылайтын дәрі-дәрмек болмаған, оларға жаңа вакцина болмаған, басқа болмаған, өлетін өлді, қалатын қалды. Бірақ 30 мың болсын, 10 мың болсын өте аз мөлшерде, сол замандардағы салыстырғанда өте аз мөлшерде құрбанмен шықты, осы індеттен құтылды, оба індетінен. Мәселен, салыстырмалы түрде айтатын болсақ, мәселен, 100 жыл алдын өмір кеткен жаңағы испан тумауы болсын, одан алдын ұлы Лондон эпидемиясы болсын, немесе қара індет болсын, сары індет болсын, жаңа Европаны жайлаған миллиондаған адамның өмірін жалмаған еді. Бірақ жаңағы хадиске амал еткен сахабалар карантин шарасын қатаң сақтаудың арқасында өте аз, яғни мейлінше, мүмкіндігінше өте аз құрбандар жоғалтумен, құрбандар берумен осы індеттен құтылды. Және осы жерден шығады, хадистен алатын үшінші пайдамыз шығады. Ол қандай пайда? Ол негізі кез келген осындай індеттер таралған кезде адамдардың арасында үрей билей бастайды. Қорққанға, қазақ айтады ғой, қорққанға қос көрінеді деп. Адамдардың арасында түрлі-түрлі қаңқу сөздер пайдала бастайды. Өкінішке орайлар болсын, қанша адамдар осындай адамдардың қиын халін, адамдардың мүшкіл халін өздерінің мүддесіне пайдалануға тырысып жатады. Сол үшін WhatsApp-тан келген әр түрлі қаңқу сөздерге сенбестен, тек қана ресми бұлақтардан мәлімет алу керек. Ресми ақпарат бұлақтарынан ғана мәлімет алып, олар мәселен қойып берген сақ тазалық, мәселен санитарлық тазалық болсын, басқа да міндеттемелер болса, сол міндеттемелерді адамдар, азаматтар қатаң сақтау керек. Біз бұл пайданы қай жақтан алып жатырмыз? Біз бұл пайданы Амир ибн Ас радиаллаһу анху, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ұлы сахабаларының бірі Амир ибн Ас радиаллаһу анху, жаңа біз тілге алған Умайс індеті кезінде халыққа жүзденіп тұрып айтқаны, және халық сол басшының сөзіне бір адамдай бой ұсынған халдерінде жаңағы бұйрыққа амал еткендігі себепті өте аз құрбанмен шыққандығын өз сөзімізге дәлел қылып алып отырмыз. Енді төртінші алатын пайдамыз, біздің дініміз реалдық дін. Мен көп жерде айтам, біздің дініміз бұл реалдық дін. Біздің дініміз жаңағы жалған, қаңқу сөздің, өтірік бір фантазияның үстіне құралған дін емес.
біздің дініміз реалдықтың. Сондықтан да пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтып жатыр, оба індет шыққан жерге барма, оба індет сен шығатын болса ол жерден шықпа, өзіңді сақта, анау қыл, мынау қыл деп жатыр. Мына осы күндерде мынау Құранның ішінен кірпік бір әйел түс көріпті дейді. Түркияда, қайақта екені белгісіз, қандай әйел екені белгісіз. Құранның ішінде кірпік бар екен, түсінде пайғамбар салсам сол кірпікті қайнатып іше, ол коронавирусқа ем екен деген сияқты қаңқу сөздер айтып жатыр. Сол жайлы кеше менен біреулер сұралған кезде WhatsApp-қа бір аудио дыбыстама жіберген едім. Сол кезде біраз адамдар айтып жатыр, қалай сонда түсінде пайғамбарды көрген қолай ел, неге сендер оған сенбейсіндер деп жатыр. Мәселенің екі жағы бар. Бірінші жағы, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өзі, біреудің түсіне кірмес, өзі. Осындай қауіпті індеттер таралған кезде қалай әрекет ету керек екендігін өзінің сахих хадисінде, яғни пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның аузынан ешқандай күмән жоқ болған хадистерде келтіріп қойған. Ол індет жерге таралған жерге барма, ол жерден шықпа деп қойды. Яғни ол өте қатерлі нәрсе. Егер де кірпік, қас, шаш, басқа нәрселер арқылы емделуге мүмкін болғанда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам оған ишара жасайтын еді. Құранның ішінде мынандай шығады деп өзі айтудан не кедергі болды пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам? Еш нәрсе кедергі болған жоқ. Демек, бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жолы емес. Екіншіден, бұл ислам дінінде ешқандай шариғи үкім түстен алынбайды. Біз ұйықтабаққан үмбет емеспіз. Біз ұйықтайтын ұйқыдағы үмбет емеспіз, біз ояу адамдармыз. Ислам дінінде шариғат үкімдері алынатын өзіндік бұлақтар бар. Соның негізгі бұлақ Құран және хадис. Сол Құран хадистен алынады үкімдер. Ғалымдарымыз, жаңа Абу Ханифа радиаллаху анху, Абу Юсуф, Мухаммад ибн Хасан аш-Шибани рахимахуллаху тааля сияқты ұлы ғалымдарымыз сол Құран хадистегі үкімдерді зерделіп халыққа жеткізіп берген. Болды, басқа еш нәрсе емес. Ханафи мазхабын ұстана ма, басқа мазхабтар ұстана ма, соның барлығы бастауы Құранға хадиске тірелмесе, онда ол бекер деген сөз. Енді өзіңіз ойлаңыз, Абу Ханифа радиаллаху анхудың өзі Құран хадистен алып жатса, ешқандай түс көрмеген, ол қандай деңгейдегі адам болса, түсінен алмаған болса, қандай бір нәсілі, оның кім екені, аты, заты белгісіз болған бір әйелдің көрген түсіне біз үкім ала аламыз ба? Кейін тағы бір айта кететін нәрсе, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадисі бізге қалай жетіп келді? Пайғамбар бір сөз айтса, оны сахаба естіді, одан кейін сахабаның шәкірті болған табиғин естіді, табиғиннің шәкірті болған таба табиғин естіді, таба табиғиннің шәкірті болған баптар естіді, соны кітаптарға жазылды, басқа қылды. Соны ғалымдарымыз, біз жаңа сөзіміздің басында Бухариде, Муслимде келген сахих хадис деп жатырмыз ғой. Ғалымдарымыз әрбір келген хадистің тізбегін зерттеді, яғни өзі мен пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның арасындағы адамдардың өмір баяндарын зерттеді. Олар мәселен екі шартқа лайықты болса, оның хадисін дұрыс деп алды. Екі шартқа лайықсыз болса, оның хадисін дұрыс емес деді. Яғни оның хадисі амал етуге жарамайды деді. Екі шарт не? Біріншісі әділ. Әділ әділетті болу, яғни өтірік айтпайтын болу, жаңа сол сияқты бір шарттары бар. Екіншісі дабыт болу. Дабыт деген не? Жазған кезде қате жазбайтын, жаттау қабілеті мықты, яғни ешқашан қате жібермейтін. 10 жыл алдыңғы, 15 жыл алдыңғы нәрсені жаттаған нәрсесін мүлк етпестен тікелей қалай жаттаған болса солай әрпін де сөзін де өзгертпестен айтып бере алатын адамда дабыт дейді. Сондай шарттардың негізінде хадистерді саралады. Соның осы шарттардың, осы електің тізбек, осы електің өте алмаған қаншадан қанша үлкен ғалымдар болсын, қаншадан қанша тақуа жандар болсын, осы електен өте алмастан, осы електен өте алмастан олардың айтқан хадистері әлсіз хадис, немесе тіпті шариғатта үкім алынбайтын тоқыма хадис деңгейіне кетіп қалды. Сондай деңгейге кетіп қалды. А сіз ойлаңыз, сонда үлкен ғалымдардың өзіне осындай талаптар қойылып жатқан болса, біз кім екендігі, оның қандай адам екендігі белгісіз болған бір әйелдің көрген түсіне қалай амал етеміз? Біздің дініміз бұл ұйықтайтын дін емес, біздің дініміз айғаттан. Кеше мәселен соны жаңағы Али студиясы, Алла разы болсын, YouTube-қа шығарса, YouTube-та астына жазып қойыпты біреулер. Біріншісінен депті, қанша-қанша адамдар осының арқасында Құранды ашты ғой, бұл жақсылық қой деп. Біз дінімізді тарату үшін, біз дінімізді адамдарға жаю үшін бір өтірік нәрсеге, ертекке мұқтаж емес біз ешқашан. Өтіріктің үстіне құралған мәлімет те өтірік болады. Біз өтіріктің үстіне ешқандай құралмайды біздің мәліметіміз. Біздің мәліметіміз тек қана шындықтың үстіне, ақиқаттың үстіне құралған. Кейін тағы бір адамдардың айтқан нәрсесі, түсінде пайғамбарды көрген болса, ол адам шынымен көріпті дейді ғой, ол пайғамбарды көріп атын деп атыр ғой дейді. Жаңа айттым, біріншіден
ол пайғамбарды көргендігіне кім бізге кепілдік бере алады? Ол адамның жаңағы екі шартқа сәйкес келе ме келмей ме? Әділ дабыт деген нәрсеге сәйкес келе ме келмей ме? Мал келді дегеннің өзінде ол сенімді болсын, ешқашан өтірік айтпаған болсын, 10 жыл 20 жыл айтқан алдын айтқан сөздерінде дәлме-дәл айтып бере алатын болсын. Ондай болған жағдайдың өзінде пайғамбарымызды толықтай көрді дегеннің өзінде де ол үкім ол әйелдің өзіне ғана өтеді. Басқа ешкімге өтпейді. Бұл бірінші шартының өзінде жаңағы оның жағдайын зерттегеннің өзінде ол түсіп қалды ол. Сөйтіп, мәселен, кейін тағы бір айта кететін нәрсе осы мәселеде. Енді сөз жүрттемеңіздер, бірақ кеше бір видео түсіргеннен кейін адамдар көп сұрақтар туындап кетті, соған мен жауап ретінде айтып отырмын. Біреу айтып жатыр, Құраннан пәлен аятта табылды, түген аятта табылды, анау қылды, мынау қылды деп. Сіз кез келген кітапты, Пушкиннің кітабы болсын, Шекспирдің кітабы болсын, басқаның кітабы болсын, кез келген кітапты әрқашан парақтап, әрқашан оқитын болсаңыз, адам болғаннан кейін оның түгі түседі, оның қасы түседі, оның кірпігі түседі. Ол табиғи нәрселер. Сонда ол табиғи нәрсе түсіп қалды да, соны ашып көрдің де, Құранның ішінен табылды ол қасиетті. Ол дұрыс емес ол нәрсе. Бұл нәрсе дін дұшпандарының біздің үстімізден күлуін алып келіп жатыр. Дінді жек көретін адамдардың біздің үстімізден мұсылмандардың үстінен күліп, мұсылмандарды мазақ етуін алып келіп жатады. Сонда бір қауіпті нәрсе. Ең өкіндіретіні, ең бір адамды қинайтыны біздің аңғал қазақ, сенгіш қазақ соған сеніп қалып жатқандығы. Ойлануымыз керек. Бізде ондай бір түске немесе қандай да бір етекке мұқтаж емеспіз. Енді сөзімізге қайтсақ, Алла Тағала бұл індетті барша әлемнен көтерсін деп әрқашан дұға қылайық ағайындар. Мүмкін менің дұғам қабыл болар, мүмкін сіздің дұғаңыз қабыл болар. Бір адамның дұғасы қабыл болатын болса, Алла Тағала бұл әлемнен бұл коронавирус атты осынау бір қауіпті болып тұрған, ертең Құдай сақтасын обаға айналып кетуі мүмкін болып тұрған сондай қауіпті дертті Алла Тағала көтере салады. Мен енді үміттенем, алдымызда жаз келе жатыр. Иншалла көпшілік вирустар, мәселен тұмаулар болсын, 30-36 градуста, ары кетсе 25 градустың үстінде көп шыдамайды ғой, олардың шыдамсыз болады ғой. Иншалла алдымызда жаз келе жатыр. Алла Тағала ол жаңағы вирустың, коронавирустың бактерияларын сол ыстықты жіберіп, Алла Тағала барлығын себебімен жермен жексен етеді деп үміттенеміз иншалла. Өйткені Алла Тағала ешнәрседен көмек алмайды, Алла Тағала ешнәрсеге мұқтаж емес, Алла Тағала бол деген нәрсе болады, Алла Тағаланың мекені жоқ, Алла Тағаланың заманы жоқ, Алла Тағала ұлы, Алла Тағаланың ешқандай ұқсасы жоқ. Хәзә валлаһу әләм, уә салләллаһу әлә нәбиина Мұхаммәд. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.